Сәлем, мен 4 баланың анасы, Корей елінде қазіргі кезде тұрып жатырмын. Бүгінгі менің видеом 2026 жылы босанғысы келіп жүрген, балалы болғысы келіп жүрген адамдарға арналатын видео. Яғни 2026 жылы жаңа туылған балаға үкімет қанша ақша төлейді. Бүгін сол туралы айтатын боламын мен сіздерге. Әуелі мына сұраққа жауап беріп өтіп кетейін. Біздің компаниямыз халықаралық компания, онлайн жұмыс, онлайн бизнес. Бүкіл әлемдік компания болғандықтан, сіз қай елде болсаңыз да, жұмыс жасай бересіз. Қазақстанда боласыз, Кореяда боласыз ба, Америкада боласыз ба, ешқандай разница жоқ. Қай елде болсаңыз да сіз жасай бересіз. Неге? Өйткені біздің жұмысымыз онлайн жұмыс. Яғни сіз міндетті түрде бір адаммен кездесіп, бір нәрсені сату, ондай нәрсе бізде мүлдем жоқ. Яғни бізде зат сату, ондай нәрсе мүлдем жоқ. Бізде барлығы онлайн бизнес. Сіз біздің мақсатымыз, яғни біз саяхатқа адамдарды жіберу. Яғни бұл әлемдік жұмыс болғандықтан, бүкіл әлем осы жерден әрі ақша тауып, әрі саяхаттап жатқан бүкіл әлем жұмыс жасайды бізбен бірге. Сондықтан сіз қай елде болсаңыз да ешқандай қорқудың да қажеті жоқ, өйткені барлық адамға система бірдей. Сізге де, маған да деген сияқты, яғни барлық адамға система бірдей. Америкалық компания болғандықтан бізге ақшаны доллармен төлейді. Яғни бізде бір затты сату, қолыңа ұстап біреуге бір нәрсені пихать ету деген мүлдем жоқ. Біздің мақсат саяхатқа барғысы келген адамдарға біз онлайн путевкаларды сату арқылы ақша табамыз. Яғни өзімізде тегін саяхаттай аламыз олар. Ал енді Кореяда 2026 жылы жаңа туылған балаға қанша ақша төлейді, сол туралы айтатын боламын. Ең алғашқы баланы босанған кезіңізде қаралуыңыздың өзіне мемлекет ақша төлейді. Яғни сіздің қаралуыңыз, баланың қаралуының барлығы тегін болады. Одан соң сіз бала босанғаннан кейін ең алған теңгесімен 1 миллион теңге, 3 миллион вон аласыз. Ай сайын, одан соң баланың 1 жасқа толғанға дейін ай сайын миллион вон алып отырасыз. 1 жастан 2 жасқа дейін 500 мың вон береді. 2 жасқа толғаннан кейін сізге ай сайын 200 мың воннан беріп отыратын болады. Көп балалы ана болсын, балалы болған аналарға көмектері өте көп, өйткені Кореяда қазіргі кезде туылу процесі өте аз болғандықтан, барлық туылған жаңа балаларға көмек бұл өте көп. Сондықтан да бұл жерде бала босану ешқандай қорқынышты емес деп ойлаймын. Әрине негізі бір жағынан білесіздер, Кореяда медицина өте керемет. Балаға да, анаға да өте жақсы қарайды. Мектеп, балабақша, мектеп асханасы, барлығы балалар үшін тегін. Ең маңыздысы, бұл анаға ең керектісі, бұл ананың өзіне инвестиция жасаған. Мен де бұрында қара жұмыс жасадым, бірақ ол кезде балаларымның қасында бола алмадым. Ал қазіргі кезде мен онлайн жұмыс жасаймын, және де балаларымның қасында үйімде отырып ақша табамын. Сондықтан да қазіргі жұмысым өзіме қатты ұнайды. Одан бөлек табысымның басқа да мүмкіндіктерінің барлығына тек қана бір табыс емес, одан бөлек те көптеген табыстар түсуіне онлайн жас аналарға айтарым, барынша үйде жәрдемақыға қарап отырмай, өзіңізді де дамытуға тырысыңыз. Міндетті түрде ақша табу ғана емес, одан бөлек саяхаты бар, өзіңізді дамыту бар. Одан бөлек өзіңізге көптеген таныстар арттырасыз, достар арттырасыз. Яғни мүлдем жалғыз қалмайсыз. Өзіңізбен сөйлесетін адамдар болады. Сондықтан да біздегі онлайн жұмыс тек қана табыс қана емес, одан бөлек те сізді дамытатын, саяхаттайтын өзіңіздің ортаңыз болады. Қазіргі кезде уақытым да өзіме тиесілі, балаларыма да қарай аламын. Яғни үйде отырып, балаларымның жағдайында жасап, одан бөлек табысымды да тауып отырмын. Қазіргі кезде менің жолым онлайн табыс, контент жасау, яғни өзімді өзім дамыту. Ал сізде қазіргі кезде жолыңыз қандай? Комментарийға жазып кетіңіздер.